құрметті көрермен, қайырлы күн тағы да баршаңызға. Қошеметі қойын. Дәл осы сәттен бастап эфир тізгінін өзіме алу менің ойымша орынды сияқты. Өйткені бүгін ерекше тосын сыйларға толы күн. Және бір фактіні қанша жерден жариялағым келмей тұрса да, жариялайтындай бір дүние бар. Қанша жерден қимасам да, қанша жерден эх деп кәдімгідей іште бір қимастық сезіммен жаңағы қол бұлғап қоштасуға тура келсе де, бүгін біз Камила ханымның осы маусымдағы соңғы эфир екенін жариялауымыз керек. Неге деген сұрақ енді менің ойымша орынсыз сияқты, иә. Өйткені бір жағынан айтып отырмын ғой, қуанышпен, екінші жағынан қимастықпен қоштасып жатырмыз. Әрине, неге қуанышпен? Өйткені Ками өзінің жаңағы табиғат берген ең басты міндеті ана болу міндетін орындау үшін кәдімгі кішкене демалып, тынығып, толық деңгейде жаңағы осы жерде гендер пати жасап, содан кейін екінші мәрте ана атануына дайындалсын деген ниетпен қоштасып жатырмыз. Және тек қана өкінішке қарай Камила мен емес, сонымен қатар өзімнің жақын досым, әріптесім, сырласым, бауырым, інім, жаңағы туғанымдай болып кеткен біздің Әлекең де кәдімгі жарымен қол ұстасып, бүгін соңғы осы маусымдағы эфирін басқаруда. Әлекеңге бір қошемет деп қояйықшы. Және Әлібек бізде осы студияның бастығы қызметін атқаратын, кім қайдан кіреді, кім қайдан шығады, қай сәтте музыка ойнайды, соның барлығы Әлібектің мойнында еді. Ана құлақ қабын киіп алып, бәрімізді басқаратын осы кісі еді. Қазір бұлай жасайықшы, ресми түрде осыдан 6-7 жыл бұрын, бірінші маусымда Камила мен Әлібек мына орындықтарда табыстаған еді бір-бірін. Біз де осы орындықтарда олармен танысқан едік. Қазір ресми түрде енді мына орындықты босатып, Әлібек ана орындығын босатып, өздеріңізге лайық осы орындықтарыңызға жайғассаңыздар. Келе қояйық. Судан бұрын фальстарт болып кетті кішкене. Бұл енді Камила, Әлібек, сендердің кәдімгі толығымен еске алу сәттеріңізді әсерлі қылып, қоштасу сәтті ерекше әсерлеу үшін шақырып отқан қонақтарымыз, қошеметі қояйын. Идея мынандай болған. Енді әрқайсының жеке өмірі бар, тіршілігі бар, әрқайсы әрі қарауда, бірақ дей келе, бүгін шақырып отырған қонақтарымыз Камила мен Әлібектің осы 5-ші маусымнан бастап осы жерде танысып, табыстырып, нәтижеге жеткізуге тырысқан бүкіл қатысушылардан әр маусымнан бір-бір өкіл шақырып отырмыз. Мен сездім Камила осылай көзіне жасқан. Сен неге жыламайсың, Әлібек? Қуанып тұрмын саған. Мысалы көріп қуанып тұрмын. Иә, енді осындай әсерлі сәтті сендер де енді Камила мен Әлібекпен қоштасу эфирі болады деген кезде мен деп кәдімгі мен келем деп жарысқандардың саны өте көп еді, бірақ дей келе мына жерде орын жоқ деп осы іріктеген қатысушыларымыз өздеріңізге сөз кезегін берді. Мен ана жаққа, иә, келе орталарыңызға жайғаса тұрайын, иә, мына жерде. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Барлықтарыңызды көргеніме қуаныштымын. Камила ханым, Әлібек, сіздерге енді осы уақытқа дейін берген тәлім тәрбиелеріңіз болды. Камила ханым, мен сізге, мен осы қатысушы болғанымда не бар екі ай отырсам да, сіз маған көп ақыл бердіңіз. Дайректке миыңызды ашытып жатсам да, всегда ответ қайтаратын, маған мотивация беретін. Шынымен де болашақта тұрмысқа шықсам, сіздерге ұқсайтындай отбасы болғым келеді. Менің ойымша Аружанның ерекше сөйлейтін реті бар осы тұста. Аружанға бірінші болып кеше біздің редакция алқасы хабарласты. Өйткені естеріңізде болса, Камиланың алғашқы маусымы 5-ші маусымда Беркімбаева Аружан деген қыз Мұса деген жігітке үміткер болып келген еді. Сосын екеуі де қазір студияда. Сосын қатысушы болып қалды. Талай еркеліктерін мен көтере алмасам да, Камила қашан да анасы сияқты, кейбір жерлерде анасынан да артық, анасының орнында жақтап, қорғаштап, ел алдында жалпы бағыт бағдарын беріп, кәдімгі осы жобадағы өзінің қызы десек те артық айтпаймыз.
сол себепті бүгін міне Аружан дайынды көзіне жас алып жатыр ғой. Есіңде ғой сол күндер, я Аружан? Я әрине есімде, баршаңызға қайырлы кеш болсын. Осы 5-ші маусымға келгенде ең бірінші рет анамның жоқтығын білдіртпеген ең бірінші адам. Жылағанда ең бірінші келіп құшақтап, жұбатқан, көз жасын үзірткен осы Камила ханым. Шақымырза ұрсып жылатып алатын, артынан Камила ханым жұбатып жүретін мен бар. Сол үшін сізге үлкен рахмет. Ішіндегі бөбегіңіз заман есен дүниеге келсін. Үлкен енді мен қыз деп ойлаймын, сол үшін білмеймін енді ойымдап тұрмын шынымды. Рахмет сізге, сіз кезегі Маликаға берейінші. Маликаға. Әрине, Маликаға да кәдімгі ерекше орын бар біздің студияда. Біздің Маликуша, Пампуша, 5-ші маусымның символы десек те болады. Сен де жылайсың қазір. Мен деген өзім сондай көңілшекпін ғой. Қарап кәдімгідей көңілім босап тұр. Камила ханым, Алиба, сіздерге тек жақсылық, бақыт тілеймін. Камен сізді өте қатты жақсы көрем. Айтып отыр ғой, дәреке жазған деп, Камила ханым да маған ауырып қалған кезде, барлық кезде кеңестерін айтып, осылай мені бағыт-бағдар беріп отыратын дәрегіме жазып, көп-көп рахмет сізге, Камила ханым. Сізді қатты жақсы көрем. Жолдарыңыз ашық болсын. Бақытты сәттеріңіз, бақытты күндеріңіз өте көп болсын. Менің өмірімде осы 5-ші сезонда қасымда болып, осы жерде жүргізуші болып, менің өмірімде керемет естеліктер қалдырғандарыңыз үшін сіздерге көп-көп рахмет, алғысым шексіз. Рахмет. Жақсы көремін сіздерді. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар, қазақ елі. Шыны керек, барлығын сағындым. Мен жалпы осы жобадан кетіп бара жатқан кезде Шақмырза сізді өзімнің ұстазым деп айтқан болатын, әлі де сол өзімнің сөзінде тұр. Өте бір қаншама жанға қаншама тәрбие беріп отырсыз, осындай шындықпен. Камила ханым, шыны керек сізді ерекше сағындым деп айтсам болады. Қаншама эфирлеріңізді көрдім. Әліби, ол да бізде не жүрген кезде, сыртта жүрген кезде қаншама ақылдарын айтып, ағалық ақылдарын. Сол себепті біз сіздерді сағынамыз. Бақытты болыңыз, сіздердің жолдарыңызды бізге ұнап отырған жастарға берсін. Әумин, рахмет. Бақытты болыңыздар, бақыттың базарында Алланың назарына жүрегіңіздер. Өте керемет. Енді әр қайтысушының айтары бар. Және міне, бүгін мысалы міне жансаяны студиямызға шақырып отырмыз. Енді осы маусымның қатысушысы болса да, кәдімгі менің ойымша эмоционалдық жаңағы құрамы бойынша осы 3-4 ай менің ойымша кәдімгі бір 5-6 жылда өткен сияқты сен үшін. Және осы төңіректің ішінде Камиланың кәдімгі ерекше уайымдауы бар сен үшін. Сендердің жаңағы болған махаббат дастандарын үшін күресуі бар, содан кейін күреспеуі бар, содан керісінше екіге бөлінгендерін жөндеуі бар. Бірақ бұның барлығы сендерді уайымдаудың бір әсері мен салдары деп ойлаймын. Содан енді бір тәлім түйсік ой алдың ба, соны берсеңіз? Баршаңызға қайырлы күн. Камила ханымға бірінші айтатыным ол тек қана алғыс. Себебі сол уақыттары қатты қиын болған кезде, тіпті мұнда ауырып жатқан кезде бір сағат қасымда отырып, өзінің ақылын айтып, жаңағыдай өзінің гримеркасында жылап, не болады екен деген сияқты уайымдап, үйімдегі анам секілді уайымдаған үшін, білмеймін енді Камила ханым, өңкей жылауықтар жиналып қаламыз ғой бүгін. Жүрегіме қатты алдым, өте қатты жақсы көремін сізді. Сол кездегі айтқан ақыл кеңестеріңізді мен енді түсініп, өмірге деген көзқарасым қазір мүлдем басқаша болып жүр. Сол себепті сізге үлкен рахмет. Қасыңызда осындай Әлібек аға сияқты жолдасыңыз бар. Сіз бақытты әйелсіз, бақытты келінсіз, бақытты анасыз. Барлығымызға осындай Әлібек аға сияқты жігіт берсін. Рахмет, рахмет жандарым сол. Ал, ұялмай тезірек-тезірек айтарларың болса айтып алыңдар. Камила ханым, Әлібек аға, сіздерге көп-көп рахмет айтамын. Алғысымыз шексіз сіздерге. Осы уақытқа дейін айтқан ақылдарыңыз үшін жаңағы жөнге салып, енді осы жерде ақымақ болдым ғой, мысалы мойындаймын ғой халықтың алдында, иә. Сіздерге көп-көп рахмет, алғысым шексіз. Рахмет жанымыз. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Камила ханым, Шақмырза, Әлібек аға, сіздерге шынымен де алғысымыз шексіз. Мен келген кезде білесіздер ғой қандай бұзық болдым. Қазір сіздердің арқаларыңызда өзгердім дейінші, жақсы жаққа қарай. Сол үшін мен сіздерге алғысым шексіз. Ешқашанда мұңаймай осылай күліп жүре беріңіздер. Енді қазір
кетіп бара жатқан енді соңғы не емес қой, эфир емес қой. Әлде кездесіп, әлде сөйлесіп тұрамыз. Аман есен босанып алыңыз. Ұстаған қолдарыңыз мәңгілік болсын. Әумин, рахмет. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Камила ханым, Алиба, Шақ мырза көргеніме өте қатты қуаныштымын. Камила ханым, енді осы жобаға келуіме бір қалай айтсам болады, маған мүмкіндік бергендеріңізге рахмет. Шыны керек осы жоба бәрімізді өзгертті, және де болашақта да сізге бар жақсылық тілеймін, өте қатты жақсы көремін. Рахмет, көп рахмет. Жігіттерге микрофон берейікші, өтініш. Нұрсұлтан және Мұса. Камила ханым, Әлібек, алғысым шексіз. Шынымен де осы алаңға келген кезінде тәжірибелі қатысушы болып, үлгі көрсетіп, сіздердің арқасыңызда біз үйсіп қазір ойнап, күліп, жайнап тұрмыз. Шынымен де сіздерге тек бақыт тілеймін, және де өмірлеріңіз ұзақ болсын. Рахмет. Тек қана жақсылықта жүздесейік. Ассаламу алейкум, баршаңызға қалдарыңыз қалай? Амансыздар ма? Мына гүлдердің барлығы сіздерге, мен бермесем ешқайсысы бейін деп отқан жоқ қой. Тек тілектерін айтып қайтып кетпекші болдыңдар. Не деймін, құрметті қатысушылар, редакция, барлықтарыңызға үлкен рахмет. Ең алдымен және де Камила ханым, Әлібек бауырым, сіздерге үлкен рахмет. Ғұмырларыңыз ұзақ болсын, алла бұйырса барлық жақсылықтар тілеймін. Бастан история айтуға уақыт жоқ, тек қана жақсылық және сіздерге алғысымызды, ақ жолымызды тілеп, ыстық ықыласымызды айтып келуге келдік. Сәттілік, алла жар болсын барға шығын. Керемет. Және әрине біздің де қатысушылар қанша жерден жаңағы өзіміздің дегенде сіздерді бөліп тұрған жоқпын. Барлықтарыңыз өзіміздің қатысушыларсыз, бірақ осы 7-ші маусымның қатысушылары да ерекше қимастықпен қарап отыр. Қорқып отыр жақтайтын адамдар енді. Кім болады? Адамның орнына адам басады, бір жақтайтын адам келеді ғой деген. Жақтайма бірақ ол адам, жоқ әлде мен жақтайым ба, кім біледі енді. Бірақ енді шақ қалады деген кепілдікпен қорқыңқырап отқан сияқты. Камила мен Әлібектің тойына куәгер болған жанның бірімін мен. Екеулеріңізге бақыт тілеймін, жеңіл босаныңыз, өмірдегі бар жақсылық, бақытты сәттер тілеймін. Сол ойлаған нәрселеріңіз іске асып жүрсін. Қатысушылардың атынан. Ой, рахмет. Негізі менің де айтатын жөнім бар шығар. Енді өкінішті менің клейшам сүйікті жүргізушім кетіп бара жатқаны. Енді өмірде араласамыз ғой, қатты қоштаспай ақ қояйын. Ары қарай енді араласамыз, дос боламыз, сәттілік. Ары қарай негізі Камилада да, Әлбекте де барлығы жақсы болатынына сенімдімін. Достығымыз мәңгі болсын. Мәңгі болсын. Камила ханым, осы ең бірінші 5-ші маусымда жүргізушілік жолды бастаған кезде біз қасыңызда болған едік. Барлық нәрсені бірге өттік. Сізді бір жағынан қуантып тұрмын, бір жағынан мұңайып тұрмын. Барлық жақсылықты тілеймін Әлібек екеуіңізге. Рахмет, жандарымыз. Негіз бар ғой, өте-өте көп қатысушы өзінің сөзін айтқысы келеді, бірақ білесің ғой енді Кәми, Әлиба. Сендер дегенде әрқайсының жүрегі ерекше соғат, бірақ дегеле эфирлік уақыт дегенде екеуіңде білесіңдер. Әсіресе Әлібек 5-4-3 деп кәдімгі менің ойымша түнде шошып оянатын сияқты енді. Оянуға 5-4-3 эфир деп кәдімгі. Бірақ дегеле бар ғой, шын мәнінде Әлібектің осы айғайлаған дауысын менің ойымша әр қатысушы сағынады. Орындарың кәдімгі білінеді, және адамның орнын адам басады дейсің ғой, баспайды шын мәнінде. Бірақ дей келе кәдімгі істі жалғастыруға, сендер табыстаған жаңағы аманатты жалғастырып кетуге дайын, лайықты бір адамдар болады ғой міндетті түрде. Бірақ дей келе енді өзіңнің де қатысушыларға айтар сөзің болса, Әлібек сенің, Камила сенің. Бастай берейін ба? Қатысушыларға әрине де алғысым шексіз. Мен сіздерді барлықтарыңызды кәдімгідей ыстық көрем, балапаным деп айтам ғой енді. Жастарыңыз үлкен болса да, кіші болса да, бір шамаңыздан енді үлкен деген мен жүріп өткен өмірлік жаңағыдай жолым бар. Менің жолымды берсін деп айтқым келеді. Қыз балаларын, әлекеңнің жолын берсін ол балаларға. Өйткені біз Алланың сүйген құлдарымыз, Аллаға шүкір. Өйткені біз махаббатпен қосылған жандармыз. Өткенде Шақ мырза бір сөзіңізде айтып қалдыңыз ғой, өте аз адам махаббатын тауып қосылады бұл әлемде деп. Және біз сияқты өздеріңіздің сүйіктілеріңізге, сүйгендеріңізге ешқандай жағдайына қарамай қосылуды Алла Тағалам нәсіп етсін. Отбасылық бақытты өмірді сезінуді Алла Тағалам нәсіп етсін әрбіреулеріңізге. Өте ыстықсыздар. Менің айтар рахметім сіздерге өте-өте зор, мол, көп рахмет сіздерге. Әлеке. Башыңызға рахмет. Бақыт болыңдар.
Еліміз аман. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аман болай, басы. Аман болай. Әрине, енді Әлібек пен Камиламен жаңа қаншалықты қимасақта қоштасу керек. Өмір, тағдыр сондай. Және менің ойымша ең басты тілегін бір адамның айту жаңағы реті бар бұл жерде. Екеуі де толғанып кәдімгі, екеуі де кәдімгі көздеріне жас алады деп ойлаймын ол адамның сөзін естіген кезде. Бірақ жарнамадан кейін алыстамаңыз. Фирмы жалғастырамыз және ортада Әлібек пен Камила деген сөзді көп болды айтпағалы. Бүгін енді екеуімен де кәдімгі қоштасып жатырмыз, өйткені жақсы қуанышты жаңалықтарына ортақтасқымыз келеді. Ол үшін екеуі де демалу керек, дайындалу керек. Бірақ менің үлкен наразылығым бар, Камила. Вообще түсінбей отырмын. Не деген сұмдық мұ? Неге? Қалай, дұрыс емес. Мен не дедім мысалы? Өткен бірінші маусымды еске алайық деп айттым. А, орындарыңыз ба? Қатысушымыз мұна жүгіз еді ғой өзің. Ау, кеттік, ау. 5 метрде бірінші маусымға ораламыз, Әлікен келіп ол мұна жаққа. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз, е. Өйткені жаңағы осы жүріп жеткен жолдың қадырын түсіну үшін басына қашанда оралу керек, е. Жалпы негіз ұрысып қаласыздар ғой кейде сүйіктілеріңізбен. Бір жек күрік кеткендей болып тұрасыз. Сол кезде не үшін жақсы көрдім деп алғашқы күнді еске алсаңыз, бәрі бірден өз орнына түседі. Және дәл осылай Камиламен осыдан қанша 2018 жыл ма? 2018-дің 4-ші қаңтары. Иә, иә. Сол күні танысқан едік, мәссаған деген едік. Әлекең өзі бір қызды көрдім. Құдай, жүрегім енді ешкімді қабылдамайды деп шақыртумен арнайы көндіріп алып келген едік. Өте қызық әңгіме дастан болған. Дәл осы орындықта отырып, міне Әлібек пен Камиланың махаббат дастаны басталды. Және бір қызықты факт айтсам бола ма, Шахмырза? Осы жерде Аша ханым кәдімгідей Әлібекке өзің шақыр деген кезде, Камила келе ғой деген кезде мен дәл осындай түсте пиджакпен келген болатынмын. Және бұл үлкен кезде соқтық енді киімді Гүлнас таңдады, ол енді стилистіміз әдейі таңдаған жоқ. Бірақ бірінші күні дәл осындай түсті киіммен келіп, бірақ қазір дәл сондай түсті киіммен кетіп бара жатқаным қызық болып жатыр маған расымен де. Иә, дәл осы түсті киіммен келген алғашқы рет танысқанбыз. Сол сәтте біз негізі бар ғой, Әлібек плюс-минус бірінші маусымның Айса жаны болды ғой енді. Расын айтсақ. Бар кішкене. Бірінен кейін бірі үміткерлер келеді. Ойбой, қыдыру дегеннің рекордын орнатқан жігіт еді. Клубтардың барлығын Әлібек танымайтын адам қалмағандай болып көрінетін маған негізі. Кімге үміткер келсе де, кімге жаңағы танысуға кім келсе де, қонақ келсе де, жалпы студияға біреу кіріп келсе, мен бұны танимын деп отыратын жігіт. Сүйтетін, иә, иә. Және міне осылай Камиламен танысқаннан бері мүлдем басқаша және шын мәніндегі ішінде жатқан, жүрегінде жатқан жақсылығымен толы Әлібекті танып жатырмын. Және бұл махаббаттың әсері деп есептеймін өзім. Және осы жерде бір құпияны ашатын кез келген сияқты. Әлібек оны дәлелдейтін шығар. Әлібек редакцияға кіреді. Бірінші маусым ол кезде бізде жаңамыз. Ол кезде бізде білмейміз, қай жол дұрыс, қай жол бұрыс. Негізі шыққандай сырттан таныстық, бір сырттан ғашықтарды алып келу дегенге әлі үкім шығармадық. Бола ма, болмай ма деп. Тек қана студиядағы таныстықтар болсын деп ойлаған едік. Әлібек кірді, редакцияда пікірталас болды, иә, сол сәтте. Шақыруға бола ма, болмай ма, өзің айтып берсеші енді соны. Айта беріңіз. Айта берейін ба? Шақыруға бола ма, болмай ма деген қатардың ішінде болмайды деген тарапта болды, болады деген де тараптар болды. Және мен бар ғой осы бір болайық қалаулым жобасының тағдырын бір өмір ретінде санасақ, сол өмірімдегі ең үлкен бір сәтті жасаған қадамым, мен сол кезде Әлібекке міндетті түрде алып келсім болады деген тарапта тұрғанмын. Өте қатты. Әлібектің сөзін сөйлеп, танысыншы, көрсінші, жақсы қыз сияқты деп кәдімгі. Сол кездегі жақсы қыз сияқты дегенім қате болмай шыққанына өзім әлі күнге дейін қуантып жүрген үшін Камилаға көп рахмет айтамын. Және сол екінші тарап болды ғой, болмайды деген. Болды. Болды. Және дей келе бар ғой, ол екінші тарап, содан кейін Камиланың, Әлібектің, жалпы
өзінің бір-бір ата-аналар комплекті бар болса, тағы да плюс бір анасына айналған бір жан бар. Әуелгі баста болмайды десе де, содан кейін бір-бірінің тандемін таныған кезде, кәдімгідей, екеуінің үйленуіне мен де емес, жоба да емес, дәл сол кісі 70% еңбек сіңірді деп айталам. Және көз жастарыңды дайындаңдар. Экранға назар аударайық. İstanbul'dan Cılı Salem, kalaysızlar. Alibek ben kabile turalı Aytarım Köp. Bırak benim oyumca söz cetmeydi. Sizleri katlayacak sükremim. İnşallah nemerem aman esen dünyaya keledi. Kütemim. Barlığı caksı boladı. Sizleri katlayacak sükremim. Асыл ханым негізі 3-4 түрлі видео жіберді. Біреуі тым ұзақ, біреуі тым қысқа, біреуі орташа, бірақ тым қысқасы қашан шықты. Мен мынаны айтып отырып, өзім бұл жерде жылап отырмын. Мен өзім айтам, оларға тұра тұрыңдар. Эфирге шығатын болса, мен қысқа айтайын, әйтпесе жылап қалам деп. Сондықтан қысқа қайырды. Және осы жүріп өткен жолдар үшін сіздерге рахмет ретінде. Жалпы бұл гүл шоқтары біздің басшылықтан, 360 продакшнның басшылығынан, НТК арнасының жаңағы басшылығының атынан Камилаға осы кәсіби біліктілігің үшін деп, осы эфирде көрінетін жауынгер ретінде, осы эфирдің көркі болғаның үшін деп, осы гүл шоқтарын арнайы жіберем. Рахмет. Рахмет, Шаке. Көп-көп рахмет. Иә. Толқып тұрмын. Осында енді ерекше еске алу сәттер өте көп қой. Әлібек қазір енді әттең қыз емессің, әйтпесе гүл шоқтарын сағанда жаңағы ұсынып толтыратын едік. Бірақ дегенмен мен өзім бар ғой, кешір Камила, сенен гөрі Әлібек тұрмай жатырмыз, шын айтам. Өйткені күнде Әлібек, кәдімгі енді пунктуальностьін білесің ғой, мен үшін жұмыс Әлібектің жылы сөздерімен, кәдімгі Әлібектің көлігін көріп, өй шәке, тез-тез бар, қазір эфирге кешігіп қаласың деген сөздермен басталатын едік. Білмеймін, елестету қиын енді дей келе, бірақ өмірде әлі де бір боламыз ғой. Қоштасқым келмейді дей келе, біз сіздермен қалай қоштасамыз деген сәтте ерекше әсерлі еткізгіміз келді. Және қолымыздан келгенше бір тосын сыйлар дайындаған едік. Және қазір сол тосын сыйларды табыстау сәті келген сияқты. Ортаға Асыл ханымды көрдік қой жынағына. Байқадың ба мына студияда, а бұл кісі жалпы кім деп таңғалып отырған қатысушылар бар. Және ең өкініштісі, осы жол басталған кезде сендер үшін әсерлі, бірақ өмірдің заңдылығының өзі сондай. Бұл кісілер бастап кеткен жолды танымаса да, осы жолмен жүріп келе жатқан адамдар бар. Және ең әсерлісі, Асыл ханымды бірден танымаған қатысушылар пайда болса, осы жолды сендермен бірге бастаған бір адам қазір ортаға шықсын, өйткені бірге бастаған жандардың ішінен жалғыз қалған өзі екен. Жалғыз қалды, иә, расымен. Венера, ортаға келе ғой. Ой, жылап шықтың ғой, ә? Уәде бердім ғой, жыламаймын деп. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Негізі шынымен де уәде еткен едім, Камижан. Шын жүректен құттықтаймын. Менің ойымша декреттік отпуск деген бұл өте үлкен жетістік деп ойлаймын. Бүгін азанан бері көз жасым тия алар емеспін. Шынымен де бұл жолды бірге бастап едік. Бірге келген едік редакцияға, барлығын бірге үйреніп. Бір отбасы болдық, бір шаңырақ астында дамыдық. Шүкір, сіздер барсыздар, қатысушылар. Қаншама үйленген отбасылар бар. Қаншама отбасыларға бақыт сыйлаудамыз. Құрметті көрермен, сіздерге айтар алғысымыз шексіз. Бізбен бірге 4 сағат уақыт бөліп, көңіл бөліп, біздің жұмысымызды бағалап, өзіңіздің ой-пікіріңізді білдіргендеріңіз үшін рахмет. Камижан, қимаймын. Шын жүректен жақсы көремін. Өмірдегі барлық жақсылықты тілеймін. Ең бастысы аман-есен босанып, арамызға тез арада келуіңе тілектеспін. Жақсы көрем. Және жалғыз қалдың сол 5-ші маусымда. Иә, расымен де сонау 5-ші маусымда жаңағыдай жаңа редакция, иә, алқасы құрылып, Шахмырзаның басқаруымен біз енді бәріміз ол кезде балапан болып келген едік. Сол кезде былай қарап тұрсақ, редакцияның барлығы өзгеріп, жалғыз қалыпсың өзің. Жалғыз қалдым шынымен де. Бұйырса, барынша жұмыс атқарамыз деген сенімдемін. Үйрене бер, Венера, өйткені бірінші маусымнан бастағандардың ішінен мен жақсы. Негізі өте қызық сәт, және сыйлықты көп ойландық.
өтініш ортаға шықсаңыздар, өйткені бұл жай сыйлық емес, бұның мағынасы бар сыйлық. Жақынырақ тұрмын, өйткені көрінсін деген ниетпен ашамыз, кеттік, ашайық. Бұны аяудың қажеті жоқ, өйткені сырты емес, іші маңызды бұл жерде. Бәрі ойлап тұр ғой, енді сурет, Әлібек пен Камиланың суреті, әрине дұрыс айтасыз, бірақ жай сурет емес бұл. Мағынасы бар сурет. Өтініш. Құндызжан, жүгіре ғой, жүгіре ғой, жүгіре ғой, иә, уайымдама. Ал сонымен, Данша, саған көрсетем ғой, иә? Мынандай сурет. Және бұл суреттің мағынасы мынандай. 16 тамыз 2021 жыл Камила Саянқызы және Шынар Меджанова 5-ші маусымдық ресми жаңа жүргізушілері болып жарияланған күн міне дәл осы. Сосын 26 тамыз Асыл ханымның туған күнінде жиналып бас қосып жаңағы тойлап жатқан біздердің суреттеріміз. Сонымен қатар міне 5-ші сәуір күнгі Мыңыншы эфир. Мыңыншы эфир, yeah. Yeah, дұрыс айтасын, мыңыншы эфир. Соныңмен қатар, міне, мынау 15-і, 12-і, 21-ші жыл. Туған күнің, иә. Туған күнің. Әлібектің үлкен гүл шоқтарын жинап саған табыстаған күні. Бұл содан кейін дәстүрге айналды. Мына жерде бірінші маусым күні менің балапаным Әміржан мен Аланның жүргізуші болып біздің қасымызда көмектескен балаларға. Кәдімгі балалардың күні болғанда солай тойлаған едік. Сосын 1-ші тамыз 6-ші маусымның ресми басталуы толық шахкерімнің торт жеп отырған мына жердегі сәті. Бұл сурет хитке айналып кетті. Міне мынау содан кейін 7-ші маусым біздің бас қосуларымыз. А, мынау соңғы жаңа жылдағы біздің бас қосуымыз. Мына жерде әрқайсымыздың бас, әрқайсысы ерекше, бірақ папам отыр. Yeah, мына жерде сенің папаң отыр, өйткені Камиланың туған күніне екеуі бірге ән шырқаған еді. Әй жаным деп мына жерде Рысбек Аташтың да суреті тұр. Өйткені әуелгі баста Камилан жүргізушілік қана емес, әншілік жолда осы жерде жалғасты. Басталды. Бірінші хиті жаңағы жарыққа шықты. 29 сәуір Камила Аружанды ұзатады. Міне мына 27-сі күні біз маусымды бастап кәдімгі. А, бұл Есконың балапанының туған күнінде жаңағы перзентханадан шығарып Адиді қарсы алып жатқан күніміз еді. Және мынау сенің соңғы осы 23-ші жылғы туған күнінде Әлібектің Қытайда болса да таң қалдырар үлкен гүл шоқтарымен саған сыйлық берген күндері. Ал енді мынау эфирден кету себептері, құрметті көрермен, бұл Әлібек пен Камиланың ресми инстаграм парақшасынан алынған және балапанымыз дүниеге келеді деп жарияланған күннен естелік фото қандай сөйлеті. Қандай керемет, рахмет, көп-көп. Камижан, осы жерде барлық редакцияның атынан алғыс білдіргім келіп отыр. Жұмысқа деген жауапкершіліктеріңізге рахмет. Барлық редакция енді жұмыс атқаруда ғой, және жылы сөз лебіздерін сіздерге айтып жатыр. Барынша тек қана жақсы күндерде кездескенше деп әлекеге деп айтқымыз келеді. Бірақ Венера бар ғой, шын мәнінде біз Әлібекпен бір рет қоштасқанбыз жобада. Әріптесіміз болып, әуелі қатысушы болып қоштасқан, әріптесіміз болып қоштасқан, тағы да қоштасқан, қайтадан кездескенше деп айтамыз. Хош сау бол деп айтқымыз келмейді. Бірақ осы жолды, жүргізушілік жолды Камила жалпы қалай бастады, қандай қызықты сәттер өтті. Камила жүргізуші рөлінде экранға назар аударсаң. Бір болайық жобасының
біздің бағдарлама тәтті бәліштер бағдарламасы айналды, өзің білесің. Әр жақсылығымызды тәтті бәлішпен қатты. Мен енді сүйікті әріптестеріміз Әлібек пен Камиланың қоштасу күні әріптесіміздей болып кеткен жақын досымыз Ырысбек Аташты қалай шақырмаймыз? Қошеметтеріңіз болсын. Жеке, енді негізі сіздің осы жақта отырыңыздың, тұруыңыздың реті бар, құқығыңыз бар. Неге? Өйткені Камиламен бірге дуэт жаздырып, алғашқы рет Камила әнші деп табыстырған кезде сізбен дуэт болған. Сондықтан енді досыңыз екеуі де. Өзіңіздің сөзіңіз болса. Ассалам алейкум баршаңызға, барша көрермендер. Мен жаңа эфир, прямой эфирден қарап отыр, риза болып қалдым. Жаңа сөреттің ішінде мен де бар екенмін да, тарихында. Өзің жақын достарының тарихында. Болған ол өте мен үшін қуанышты, өте ризамын сіздерге, барша сіздердің ұжымдарыңызға. Барлықтарыңызды білем, барлықтарын жақсы көрем осы ұжымды. Сол себепті ылғида осындамын, әр қуанышында. Енді сәттілік сіздерге, Алла қаласа. Ең бірінші екі ғашық, бірінші сезонда екі ғашық деген әнме бейнебаянға түскен болатын Әлібек пен Камила. Содан бастап біздер доспыз, содан жақынбыз, күнде хабардамыз 24/7. Содан кейін Камиламен әндер жаздық. Аллаға шүкір, сол күннен бастап біз біргеміз. Сол сәттен бастап үлкен-үлкен жаңағы әлі де жаңағы соңы көрінбейтін үлкен әншілік жолдары басталсын. Камиланың да деген ниетім. Камил, енді уақыт қысып бара жатыр. Иә, мен де рахметімді өздеріңе берейін. Айта кетейін, рахмет, Раке, келгеніңізге. Жалпы бір болайық ұжымына, әсіресе жаңағы басшылыққа әуелгі баста рахметімді айтқым келеді, маған үлкен үміт артқандарыңызға. Бұл кәдімгідей бір институт сияқты болды, расымен де бір бакалаврды бітіріп бара жатқандай болып жатырмын. Асылы ханым Шахмырза, одан кейінгі адамдар рахмет айтатын. Менің осы жерде отырғызып қойып ешқандай бір жаңағыдай тәжірибем болмаса да, мен біз саған сенеміз, сенің қолыңнан келеді деп сенім артқандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Шахмырзаның сабақтары берген, ол бір төбе кәдімгідей. Басында Шахмырза эфирде жоқ кезде паника ұстап, хабарласып, қайдасыз, неге келмейсіз, ой бай, Шаке, я без вас не могу деп, мына жақта жылап жататын едім. Бірте-бірте келе-келе осы маусымда кәдімгідей біраз уақыт сіз жүргізе алатындай дәрежеге профессионалдық бір шыңға мені шығардыңыз, Шахмырза. Сізге деген алғысымыз, біздің отбасымыздың алғысы өте шексіз, білесіз оны. Қобалжып тұрмын, шынымды айтайын. Асыл ханымды өте қатты сағындық. Сізге де көп-көп рахмет. Редакция алқасына, қыздарға көп-көп рахмет. Біз бір отбасымыз деп айтамыз ғой, енді ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды дейді қазақ. Бірақ біздің отбасымызда ондай күндер болмапты. Расымен де сыйластықпен келдік, сыйластықпен кетіп бара жатырмыз. Қатысушыларға көп-көп рахмет. Оператор мырзаларға, Ескендір ағаның қолдауының өзі бір төбе. Расымен де жарнама сайын келіп маған қолдап жүретін. Барлығына рахмет. Аттарын атап түстерін түсіме қояйын. Бір болайық ұжымы, бір болайық отбасына көп-көп рахметімді айтам. Және дәл Аша ханым мен Айдай ханым сияқты осындай себеппен кетіп бара жатқаныма мен өте-өте бақыттымын. Керемет, иә. Және біздің жобаның жүргізушілері бәрі екі қабат болып кетеді. Ол да бір жақсылық. Көп рахмет екеуіңе де. Әлібек, енді сенімен жеке қоштасам, сенімен жеке қоштасам міндетті түрде. Әнмен аяқтайық, бүгінгі эфирді, және «Ей жанымнан» басқа бүкіл Қытайға танымал болған бір ән бар тағы да, Әлібек оны біледі, сол әнмен кәдімгі әдемі қоштасу болса. Қатысушылар келіңіздер, билеңіздер.